Алматы облысы Еңбекшіқазақ ауданының алты кәсіпкері бизнестерін дамытуға арналған грантқа ие болды. Өз жобаларын ұсынып, қолдау алған фермерлерге қаржылай және материалдық сыйды жергілікті қауымдастық қоры табыс етті. Ауылдық аймақтарды дамыту аясындағы шараға бизнес тренерлерімен қатар аудандық ішкі істер бөлімінің басшылары да қатысты. Жиында кәсіпкерлерге үндеу тасталып, үкіметтік емес мұндай шаруашылықтардың алдағы таңда аудан көлемінде көбейетініне сенім білдірді. Осындай біз сияқты жұмысты біз 10 ауылда жас кәсіпкерлер мектебін ашып, ол жерде 244 адам оқытып шығарып, соның ішінен 100 адамды кәсіби мамандармен, кәсіби бизнес жобалаушы мамандармен оқытып, 66 жаңағы конкурсқа, байқауға өтінім алдық. Сол өтінімнің ішінен бүгін ұтып алған 6 адамды марапаттап отырмыз.